Қайырлы кеш қымбатты көрермен, араға апта салып өздеріңізбен бестің шайында қайта қауышқаныңызға қуаныштымыз. Бүгін мұсылманның ұл мерекесі ораза айт баршамызға қабыл болсын дейміз. Және де әдеттегідей эфир тізгінінде менің әріптесім Әсер Бақбергенқызы. Және Мира Исатай, ар-мардақты ағайын бар ма бізді көріп отырған көрермен тікелей эфирде облыстың басты арнасында бестің шайы бағдарламасы өздеріңізге 50 минут көлемінде қызықты ақпараттар ұсынатын болады. Әріптесім айтқандай, бүгін мұсылманның ұлы мерекесі ораза айт қабыл болсын. Рамазаннан келесі рамазанға басымыз аман, бауырымыз бүтін, төрт көзіміз түгел жетуді Алла Тағала нәсіп қылсын дейміз. Барша айтылған ізгі тілектер қабыл болатын берекелі құтты күн болсын деп тілейміз баршаңызға. Мен айтқаның келсін Әсел. Енді көрермендеріміздің есіне сала кетейік. Біз тікелей эфирдеміз. Сондықтан бүгінгі мұсылманның ұлы мейрамы деп жатырмыз ғой. Бүгінгі айт мерекесімен қала тұрғындарын құттықтаймын десеңіздер, мархабат, байланыс номері 22-11-55. Бізге тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. Одан бөлек бүгін өте жақсы тақырып қозғалмақ. Сондықтан келген мейманға қояр сауалдарыңыз болса, жылы лебіздеріңіз, тілектеріңіз болса, сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Иә, олай болса, бағдарламамыздың әлқиссасын әдемі әнмен бастайық. Ән көңілдің ажары демекші, қымбатты көрермен, әсем ән сіздердің құрметтеріңізге. Oh,
Яқымбатты көрермен, тікелей эфирде біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Эфирде бестің шайы. Олай болса, біз қонақжай студиямыздың кезекті меймандарымен таныстыра өтейік. Облыстық халық шығармашылығы орталығы жанындағы Ер Едіге жыр мектебінің жетекшісі Жырау Әділбек Сарин және де дәл осы жыр мектебінің шәкірті Әкімжан Жеңіс. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ораза айт қабыл болсын. Амин. Ұстаған оразаларыңызды қабыл етсін Алла Тағала. Амин. Қалдарыңыз қалай? Көңіл-күйлеріңіз қалай бүгінгі? Шүкір, жақсы. Мынау айт, ораза айт мерекесі құтты болсын өздеріңізге де. Ел халқымыз тыныш болсын. Мынау ұстаған ораза қабыл болсын. Енді осы оразадан алған Алланың сансыз берген сауабынан келесі оразаға шейін бізді шайтанға алданбай аман-есен жетуді нәсіп етсін. Оны айтқаныңыз келсін. Енді біздің келген меймандарға дәстүрлі сұрақ, бағдарламамыздың аты бестің шайы болғаннан кейін бестің шайын ішесіздер ме? Сіздер де бұл дәстүр әлі күнге шейін сақталған ба? Дұрыс ғой. Уақыт болады ма қазіргі? Бестің шайы бұрын бестің шайы деп отыратын еді. Қазір енді бестің шайында біз жұмыста отырамыз. Соған келіспей қалады. Бізге жетінің шайы ма, сегізінің шайы ма сондай болады. Уақытқа қарай ма? Уақытқа қарай. Жалпы, жыраулар поэзиясының құндылығы неде? Сұхбатымызды осы сауалдан бастасақ. Жалпы, біздің жыршылық, жыраулық деген біздің тарихымыз ғой негізі. Бұл жыраулықты алып тастау, өзінің тарихынан адастыруға апаратын жол ғой. Мына біздің Ақтөбе өңірінде мына жыршылық деген өте мықты дамыған кезінде Нұрпейіс Байғанинді айтпағанның өзінде оның әр жағында бер жағында қаншама жыраулар өткен соны енді-енді ашып жатырмыз біздер. Ал олардың бәрі жырлаған кезде қазақтың ауызбіршілігі, тарихы, шежіресі, ешқайықта діннен де, тілден де адаспауының бірде-бір себебі осы жыраулар поэзиясы мықты жұмыс жасағанның арқасында. Біздің шежіремізді қарасаң тек мысалға Едігенің бір Едігенің жырын қарасақ біздің ар жағында қандай болғанымыз жауға қалай соғысқанымыз Нұрадын деген жаңа Едігенің баласы Нұрадын болса Нұрадынның өзі барып ана бүткіл қалмақты қырып келгенде біздің қазақтың қандай қайсар болғанын білуімізге болады ал біздің тарихымыз ешқандай кітапханада мына қытайлардың я болмаса корейстердің кітапханасында тұрғандай жазылмаған ғой біздікі Біздікі тек ауызбен ауыз тарап келген. Ал бір жағынан соны бір жағы жақсы болатын болса, соны екінші жағынан мына басқа ұлттар, мысалы жан жағымызда ағайындар, мына көрші ұлттар біздің сол жойылымызға жұмыс жасағанда сол ауыз әдебиетінің кесірі, жазылмағанының да кесірі. Бірақ негізі ауыз әдебиеті арқылы тарағасын. Біз осы жыраулар поэзиясын әлде де жаңартсақ, біздің әлде де мықты шежірелеріміз шығады ар жағынан. Бір көмілі батыр ғой. Оны ешкім құнттап әрі қарай қазып жатқан жоқ енді-енді кірісіп жатыр міне сондықтан да бұл жыраулар поэзиясы бізге өте мектептерге кіргізу керек мысалға жыраулар сабағын сол мына жыраулар балдарды оқытып жатырмық па осыларды ертең оқығаннан кейін мектепке жырау кәдімгі жетісіне бір сабақ болса да жыраулардың поэзиясын оқытып үйретіп бәрі жыршы болу міндет емес мен мысалға мектептерді аралап жұмыс жасаймыз біздің мекеме сондай жетісіне бір мектеп екі мектеп қойып қояды осы қаланың 40 шақты мектебін араладық осы екі жылдың ішінде сонда кеше 15-ші мектепке бардық басында балдармен сөйлесіп отырған кезде сұраймын мен жырау деген жыршы деген термеші деген әнші деген осындай төрт нені айттым да сол кезде сол төртеуінің біреуін дұрыс білмейді балдар соны әрқайсысын ашып пайғамбарлардың қиссасын айтып батырлардың дастанын айтып сол кезде ана балдарда уже шамалы көздерінде от пайда болды да қызығушылық пайда болды енді сөзіңіз аузыңызда ол төрт ұғымды бала түгілі кейде үлкен кісілер де білмейді осы жерде бірден айта кетсеңіз біздің көрерменге ақпарат болсын енді мысалға дәстүрлі ән дейді ол баяғы біздің ата бабамыздың айтқан әншілік қой дәстүрлі дәстүрлі емес деп қазір бөліп бөліп алған өздері жаңағы неше түрлі қолдан жасап алған нелер ғой ал бірақ өзі әншілік сосын жыршылық әншілік міне термешілік жыршылық жыраулық міне осы төрт бағытты бәрі де бір сала ғой біріне бірі жалғасып жатыр егер де мына әнді дұрыс білмесе термеге онша келмейді термені алып әнді алып отырса жыршылыққа жақсы келеді ал жыраулық енді ол
жыраулық деген мысалы жырлап отыр. Ертеректе мысалы қыз жібектің жырын жырлап отырады. Жаңа Төлеген мен қыз жібектің Жағалбайының ауылына барған кезде бір жыраулар мындай болған. Енді Төлегенді өлтірмейді, өзінің ойынан шығарады да, Төлегенді тірілтіп қыз жібекке қосып жіберді. Сол кезде Жағалбайлар мәз болады, ат шапанын береді. Анау қазақ енді сауық қой ел ғой сондай. Соны өзі мақтаған жақсы көреді. Ана өліп қалды десе бір түрлі көңілдер түсіп кетеді. Сол кезде ат шапанын алмай қалады, оны өзі бір киноларда бар ғой, бір ойдан құрастырып жасап жүреді. Соны жырау деп атаған. А, жыршы деген мына жаттап алған жырларды жатам, оны жыршы деп атаған. Өзінің сол күйінде жеткізген, иә, жыршы. Иә, иә, жыршы енді қалай жазылған қалай, соны жырлап жеткізген халыққа. Жаңа пайғамбарлардың қиссасы деп айтып қалдыңыз ғой. Аға, соңғы уақытта сіздің шәкірттеріңізді дәл осы жыраулық дәстүрмен және діннің бір әдемі үйлесім тапқан мынау пайғамбарлардың қиссасын жырға енгізіп жатқан үлкен бір еңбегіңізді байқап жүрміз. Соның ішінде шәкірттеріңіз де көптеген жетістіктерге жетіп, өздерінің сіздің еңбегіңізді ақтап жатыр ғой енді. Айтыңызшы аға, дәл осылай дін мен жыраулық өнерді байланыстыруға не түрткі болды? 2007 жылы Ақтауға жол жүріп баратын пойызда ана «Дін мен діл» деген кітапты өзіммен бірге ала кеткенмін. Сосын пайғамбарлар қиссасы жолда оқып кетейін деп оқып баратсам, ішінде жаңағы алма ағашы мен қарт пен алма ағашы деген бір тақырып бар екен. Қайрат Жолдыбайдың жазған. Соны алма ағашы анау тамақ жеп отырып, бір алманың дәні түсіп қалады, сол дән болып алма болып өседі. Бір уақыттарда жаңа дәрет суын соған құяды, сол анау дәу ағаш болып өскен кезде, ана кісі қартайған кезде, сол ағашынан алма сұрайды, алмасын бермейді бір күндері, күнде бер жеп жүрген алмасын сұрайды. Соны алмасы түспегеннен кейін ренжіп, ағашына ренжіп, қойын қайтарып, шал ауылға қайтып кетеді, барса оразан құтты болсын, қабыл болсын деп атады. А, ораза екен ғой деп қойларын қамап тастап, бұл ағаштың басына қайтып келеді. Қайтып келіп ағашына кешірім сұрап, сен мені шайтанның мазағына жібермей тұрғаныңа саған рахмет балам деп, сөйтіп ағашымен екі ортаға сөйлескенде Қайрат Жолдыбай кітапқа қара сөзбен жазған екен. Соған қызығып 17 куплет мен қарт пен алма ағаш деген кішкене соны терме қылып жазғанмын, 12 буындық. Содан басталып кетті. Сосын жаңа пайғамбарлар қиссасын оқып, Жүсіп пайғамбардың қиссасын жаздым, Ибрахим пайғамбардың қиссасын бастап жаздым, бір 2-3 тақырыбын. Жаңағы баласын құрбандыққа шалатыны Исмайылды, зәмзәм судың шығу тарихы, Ажар анамыздың көңдікке беретіні Ибрахимге. Соларын жазғаннан кейін халық сұрай бастады. Осындай мына дискіге жаздым да мен халыққа жіберіп, ол кезде диске жазамыз ғой, кассетке жазамыз. Сөйтіп жіберген кезде халықтан сұраныс көп бола бастады. Содан пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қиссасын жаз деп Есет деген менің бір ауылдас шалқарлық інім, ол кезде бір несімен жаңа шатылып не деп отты, қамауда отты. Сол кезде маған сол түрменің ішінен «Адамзаттың асыл тәжі» деген кітапты ксерокопиядан түсіріп, мынандай қалың болып, енді ксерокопиядан деп болады ғой, соны ар жағын тігіп маған салып жіберіпті. Соны бастап жазғанымда 2008-2009-дарда ол сияқты өкіл имамға жолықтық, енді атын айтпай ақ қояйын. Сол кісіге барып жолыққан кезде ол болмайды деді сразу. Болмайды, бұл деген қаяқтан шығардыңдар, әр айтып жатқаныңда саллаллаху алейхи уассалам деп айту керек. Мен сосын мен айттым, менен де басқа небір мықтылар бар ғой енді. Былай қарап тұрсаң бәрі мықты сияқты ғой сыртынан қарасаң. Сосын енді сондайлардың мен алдына шықпай ақ қояйын, шынымен дінімізде болмайтын шығар пайғамбарды жырлауға дедім да. Соны тоқтап қалдым. Содан 2021 жылы бір балда тағы бір шайтанның алты айласы деген бір кішкене бір ғалымның тәпсірін жаздым, Құранның тәпсірін. Жазып шығарған кезде ана шайтанның алты айласы адамды бірінші атақ құмарлықтан ұстайды деген шайтан. Налет екінші қорқақтықтан ұстайды деген, адам қорқады. Сондай бір билеп жатады. Қорқақтық дейді жаңа ғалым айтады. Мына қазіргі өмірден қорқып жүріп дейді, соқ өмірде қорқақтықтан масаның шаққанынан қорқып дейді, қабірге барып айдаһардың аузына түседі дейді. Соны жыр қылып жазғаннан кейін балдар маған сол медреседе, мына мешітте балдар айтты, мынаны пайғамбардың өмірін неге жазбаймыз, әдеке жазсаңыз балдарға бір жырлатайық, өзіңіз жырлаңыз деп. Соны ойыма ой түсіп, мен баяғыда жазғанмын, осындай бір өкіл имам қарсылық білдіріп болмайды дегеннен кейін тоқтап қалды. Қай имам, қалай болмайды, неге болмайды? Пайғамбардың өмірін жеткізу біздің міндетіміз ғой. Давай әркім кітап оқыма тұрмайды, осылай жазайық деп, сол олар да маған шамалы дейін берді. Мен өзімді баяғыдан соны жасаған мен. Соны қазір енді «Адамзаттың асыл тәні» сол қалың кітаптан жазып жатырмын. Жаңағы ксерокопиядан өтіп келген ана балаға да сауап болсын деп
Sonra kaza 100-337 beti yazılıp dur, jır bol. Kaza Peygamber sallallahu aleyhi sallam Mekke'de Uhud soğusuna dayındalıp atırmış. Sol кезеңге келдіңіз. Сол кезеңге келдім. Аға, енді өзіңіздің шәкіртіңізбен келген екенсіз. Әкімжан, өзіңді таныстыра өтсең, дәл осы Ередіге жыр мектебіне қашаннан бері келіп, осы жыраулық дәстүрді меңгеріп жатырсың? Менің атым Жеңіс Әкімжан. Мен 2008 жылы осы Алға ауданында дүниеге келгем. Осы Ередіге мектебінде осы 2022 жылдың ақпан айынан бастап осы ағайда оқып жатырмын. Эфирге алғаш келіп тұр ғой, иә сіз бе? Сөзі бұрында келеді. Келе жүрмін, қолжып отырған сияқты шәкіртіңіз. Ол көп сөйлемейді. Менің ұстазым бар, Өсербай Сәрсенбаев деген. Ол кісі де сөйлемейді, тек домбыра берсең сөйлейді де, домбыра бермесең сөйлейді. Өсербай атасына ұқсаған. Ой, болса енді шәкіртіңізден қонаққа де сұрасақ. Мына Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның қиссасына кішкене айтсын. Мен әдейі сол көп адамдар, көп жасылар былай өздері жырлайды. Бірақ шәкірт дайындамайды да. Шәкірт дайындайды, бірақ шәкіртке айтқызбайды, өзі айтады да. Сонымен мен қазір өзім көп айтпаймын. Екінші, өзі айтып отыратын, мен айтқаннан гөрі бұлардың мен үйреткенім жақсы. Мен қазір бір Әділбек болсам, осы жерде 100 Әділбек жырласа, Ақтөбенің жыраулық туын көкке көтеретін осылар. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам қиссасынан айтсын, хижретте көшу, мына Меккеден Мадинаға көшу, ол мына мүшриктердің сол Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламды сол жерге сыйғызбағандығынан көшеді негізі. Дінді таратқызбағандығынан көп адам сол жерде өледі сол дін үшін. Солы дінді әрмен қарай тарату үшін Мадинаға көшіп барған кезде қасында Абу Бәкір Сыддық досы болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам қасында екі көмекшісі болады. Екі түйе мен төртеуі Абу жаңағы Худайд деген бір жерге келіп тоқтайды. Сол жерге тоқтаған кезде Абу Мағбуд деген үйіне кіреді, ол кісінің үйі өз үйінде болмайды да, үйінде Атиха деген әйел болады. Сол Атихадан сұрайды, біз шаршап келатырмыз, және жол жүрген неше күн, аш, ыстық күн. Бізге ішетін бірдеңе бар ма, жүрек жалғайтын тамақ бар ма дейді. Әйел айтады, біздің үйде ондай тамақ жоқ дейді. Үйдің иесі бар ма дейді, үйдің иесі де жоқ дейді. Онда мына бір ешкінің сүтін ішуге бола ма дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам. Сол кезде жаңа Атиха айтады, өзі қысыр дейді. Өзі арық, өріске де бара алмай тұр дейді тамақ жеп келуіне. Сол осы жерден әйтеуір амалдап тұрған ешке болсын, сүт қайдан болсын. Өзіңіз қараңыз тақсыр. Ал қарайым десеңіз, сауып көріңіз. Мен сауып көрейін онда дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам. Сол сауып көрейін дейді. Сол Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам жалынан сипайды да, сол ешкіні сауып, сол ешкінің сүті туралы соны жырлап берсін әкімші. Ақ күнге жол жүрген шаршаған жолаушылар да демалмастан келеді әлсіреп түпті құлауға жолаушы әркезі мүсәпір мәжбүр жәрдемі сұрауға алқабына құдайдың ат басын келіп тұреді сол жердегі халықтан құрма азық түлікті сатыла ма деп білді түскен үйі Мағбут азаматтың біреді амандық саулып сұрасып үйге болар кіреді қожайының өзі жоқ жаратиха бар еді өкініш көрайын бұл үйде дәм тәтқызары сіздерге жоқ деп жауап береді сол ауладан апарық ешкіні келіше көреді бұл ешкінің ішетін сүті бар ма деп еді көрмейсіз бе уатақсыр өріске де бара алмай шаққа тұрған жүдеуі сүт қайдан болсын байғұста өзі қысыр деп еді Пайғамбарым Мұхаммед рұқсат сұрап есінен көрейін деп мен сауып әрине сауып көріңіз аларсыз одан не тауып ешкінің сипабы жалынан бисмиллах рахманы рахим деп желінге қол салып енді көрші Атиха ешкінің деді сен сауып сол кезде әйелі қол салса желеңге кеткені сүт толып сипауы мені елшінің бұл ішкіге құт қонып Атихадымға түсінбей тұрады бұғаны таңғалып жиналып ішті барлығы сүтке әбден тойғанша
алып ішті барлығы сүтке әбден тойғанша алма кезек ауысып шөлдері тіпті қанғанша тағы сауып толтырып атиқаға береді жолаушылар кеткен соң үйдің есі келеді үйдің есі келеді бөлмедегі ыдыстан толған сүтті көреді бұны қайдан алдың деп атиқадан сұрайды айтып берді әйелі керемет болған жағдайды Түр тұлғасын айтшы деп елішіні сұрап қоймайды әйеліне қуанып ол әліші деп сенеді мен көргенде көзімен деп өкіне береді о жаным еріп көмекші кетер едім деп еді сол кезде әйелі тағы да бұл ішкіні соймаңдар қолданыңдар малданып бекерге сойып жоймаңдар берекелі болады деп айтты дейді ау пайғамбар Арадан біраз жыл өтіп халифа Омар болғанда жұт жайлаған қиын кез ел аштықта қалғанда осы ешкі су алмай екі мезгіл сүт беріп асыраған ау жалғанда екі мезгіл сүт беріп асыраған жалғанда ау енді бұл ешкінің Süt беруін қараңыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам мұжизасы ғой енді. Пайғамбар мұжизалары көп қой мысалға. Жаңағы айды екіге бөлуі. Сондай мұжизалары көп. Соның бірі осы қысыр ешкінің сүт беруі болатын болса, сонда мына ешкіні айтып тұр. Бұны ешкіні соймаңдар, сатпаңдар. Ешкіні бермей, бұл сендерге берекет әкеледі деп тұр. Енді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам сол кезде енді көшіп баратыр. Пайғамбар көшіп барғаннан кейін 10 жылдай өмір сүре ме Мекке, Мадинада? Пайғамбар өмірден өтеді. Одан кейін 2 жыл Әбу Бәкір өмірден өтеді. Содан кейін бар Омар халифа болады. Сол Омардың кезінде жаңағы қуаншылық болып, ел аштықта қалған кезде жаңа ешкіні. Сонда бір ешкінің өмірі былай қарап тұрсаң 6 жыл ғой. 6 жылда ол ешкінің тісі түсіп болады. Болады, қартаяды. Ал сонда ол ешкі 16 жылдай ма өмір сүріп тұр. Ол пайғамбардың қолы тигенінің арқасында. Ал енді ол кітаптың ішінде жата берсе, ол жата береді. Ал оны жыр қылып біз шығарсақ, халық естиді пайғамбардың мұғжизасы бар. Сол үшін жазылып отыр осы жырлар. Расымен де пайғамбарымыз Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын. Әрбір ісі, әрбір жасаған нәрсесінің барлығы өнегеге ғибратқа толы, иә. Және де жаңағы Әкімжанның айтып өткен жырындағы оқиғада да бір берекенің барлығы сезіледі. Енді жаңа сіз өзіңіз айттыңыз ғой, жыраулар өздері жырлайды, бірақ өзгелерге үйретуге енді кішкене еріншек дейтін шығар. Енді аға өзіңіздің ұстазыңыз туралы айтып кетсеңіз. Сіз де біреудің шәкіртісіз ғой. Мен де негізі былай ұстаз көп. Мен көп адамнан тәлім алдым. Ең бірінші Шалқарда Сәуілхан деген ағайымыздан ән үйрендік. Мына Елшібай Айгүл екеуміз бір мұғалімді оқыдық. Сол кезде Сәуілхан айтатын еді, менің балдарым екеуі болса біреу болады, болмаса өзі болады деп. Сонан Елшібай Айгүл енді бүткіл Парижге барып, жан жаққа барып ән салып жүр ғой енді. Сонан мен сол Айгүлге қарап айтқан шығар, енді маған қарап айтпаған шығар деп ойлаймын. Сол енді сол Сәуілхан ағайдан дәріс алдық, одан кейін институтқа келген кезде Бақтыгерей Сандыбаев ағамыз жырдан сабақ қойды. Света Мырзабаев ағамыз, апамыз әннен сабақ қойды. Ол кезде Арыновтың уақыты, марқұм Мұхтар Арынов институтта 2 жылдық студиясы жыр терме деген. Ән жыр деген. Соны 2 жылды бітірдік, содан кейін барып мына осы мұғалімдер Құдайберген Жұбанов университетін содан сырттай сол музыка факультетін оқыдық. Алған біліміміз сол біздің. Сосын Сәрсенбай Өсербай деген Наурызбек жыраудың төл шәкірті 5 жасынан бастап қасында болған. Сол кісіден тәлім алдым. Сол кісіні ұстаз тұттым. Ол кісіні көрмей тұрған кезде мына кассетлерінен, дискілерінен соны жырларын жаттап өстік. Менің ұстазым жа Сәуілхан айтатын еді, Наурызбек деген сенің қабақ ағаң бар, мына неде тұрады, Бесқалада, Қаралпастанда тұрады. Ол осындай кісі, осындай кісі деп сол кісінің айтқанын құлағымызда қалып қойып, сол кісінің жырларын, термелерін
емес бір қасиеттері де бар, естілмейді дұрыс. Солардан біздер үйрендік, бұлар бақытты ғой, қасында отырып үйретіп отыр. YouTube бар, қолында запись бар, телефон бар, бәрі бар. Қазір мен айтып отырсам түсіріп алды. Біз Наурызбек түсіріп алды тыңдамақ түгіл. Мына біреудің тек көшіріп алған записінен дұрыс естілмейді. Ол айналмайды кассет. Оны ручкін тығып жібересің, айналдырмай қайта салмасын. Ол жиіп қалады, ана үзіп тастайды. Соны клейлейсің, жаңа қыздарын тырнақ қояды. Сондай бір қиыншылықпен біздер үйрендік. Ұстаздарды, мысалы сол ұстаздарыма Алла разы болсын. Әрқайсысы да қазір Өсербай да келіп тұрады. Кешегіде Қобландыға осы жүрей болып келді. Ама жаңа Бақтыгерей Сандыбай ағамыз осы қалада тұрады, әр уақытта батасын беріп тілекші. Света апайымыз Алматыда тұрады, ол да тілекші. Демеубай Сәуелхан ағамыз, ол қайтыс болды Шалқарды, жаңағы 43 жасында марқұм. Осындай ұстаздардан сабақ алдық біз. Сондай қиындыққа қарамастан енді өнерге деген махаббат, өнерге деген махаббат, бұл осы шашылық өнерге деген қызығушылық қатты болған болып тұр ғой. Енді қазір балалардың қызығушылығы қандай? Жалпы ереде мектебінің ашылғанына, шыр мектебінің ашылғанына 2 жылдай уақыт болды. 40 шақты бала бар, иә. Олардың барлығы түгелдей қатысады ма сабаққа енді? Енді айтады ғой, саннан сапа шығады дейді ғой. Сан көп болу керек қой негізі. Ана талпа жүре беру, соның ішінен өзі ағып алып шығады. Іріктеледі. Іріктеледі. Алдыға шабатын шабат, артынан еретіні қалмайтыны қалмайды. Біреулер еңбекпен шығады, біреулер бойында дарын бәрі бар, бірақ жалқау. Ондай да балдар болады. Қазір енді 40 бала болса, соның 25-26-сы толық мына қанды кәдімгі жұмыс жасап жатыр ғой. Кейбіреулер келмей қалады, біреулер ауырып қала береді, сол сияқты жаймен-жаймен. Бірақ болашақта мына менің өзімнің оқушым болғанда мына неден университетте бір жерде сабақ көрген жоқпын мен. Ол мен үйден келіп үйренді, Естай деген оқушым бар. Негізі ол Гүлмарыстың оқушысы негізі кәдімгі. Заңды түрде оқыған. Бірақ мен де заңсыз оқытып үйге келіп, термеден сабақ алдым. Гүлмарыс маған жібереді, өйткені шәкірттерінің бәрі. Әділбек ағайға барыңдар, термен сол жақтан үйреніңдер деп. Маған үйге келеді, мен үйден үй шай ішіп отырып, әңгіме айтып отырып, соны жазылау керек, қалай былай соны үйретемін. Сол Естай енді биыл амат болса осы жаққа келеді. Бұрын Қырымтауда тұрды. Қырымтауда шәкірттер кешегі Қобландыда бас жүлдені алған Альбина деген қызымыз, сол Естайдың шәкірті, Қырымтаудың қызы Тумас. Қазір консерваторияда оқиды, 3-ші курста. Енді ұстаздан шәкірт озар деген сөз бар ғой қазақта. Шәкірттеріңіздің жетістіктерімен бөлісе отырсаңыз. Енді шәкірттер 2 жылдың ішінде бір оқушыларымыз бар, уже 10 шақты дастан жаттап халыққа айтып жүр. Толық жаттап толық айта ала біледі, махамдарды толық үйренген. Тек ана махамы дұрыс емес, я әуен дұрыс емес, тек жаттап алған емес. Толық қанды ғана жаттап, жырлап, соны толық әлқиссасымен айта алатын. Он шақты дастан айтатын, Самал деген шәкіртім бар, Бақыт деген шәкіртім бар. Бүгін Астанада сол колледждер арасында жыраулардың конкурсынан бас жүлдені алып келеді. Бүткіл облыстардан қатысқан, соның ішінде Бақыт Арыстанғалиева деген. Сымбат деген шәкіртіміз әннен, Бақыт жырдан екі диплом алып келеді. Алла бұйыртса, оны да көріп тамашалайсыздар. Осы жаңа ғана хабарын естідік. Оның алдында кеше консерваторияда болған тап сондай колледждер арасындағы конкурстан Самал сол жақтан бас жүлде алып келді. Жанерке деген қызымыз Құттыбай, ол сол жақтан әннен бас жүлдені алып келді. Сол жаққа екі жаққа бөлініп кеткен, соны барғандардың бәрі Алланың қалауы ғой енді әрине. Мына пайғамбардың қиссасын сен қалай жазып жатсың дейді. Мен қалай жазып жатқанымды білмеймін. Маған Алла Тағала сол жерге алып бара ма, сол буындарын келтіріп, мен ана тек ананы өзгертпестен тек бізде жырға түсіріп жатырмын, буынын келтіріп. Оның буынын келтіретін бәрі Құдай Тағала. Әр барған сайын, кітапқа жақындаған сайын дәретімді алып, екі рәкат намазымды оқып, пайғамбар салауат айтып барсам, ана буындары жақсы құралады. Тек отыра қалсаң осы ештеңе келмейді, бірақ дәретсіз отырып көрген жоқпын ғой. Керемет техникамен бөлісіп отыр, иә, жыраулардың құлағына алтын сырға егер бізді қарап отырған болса. Енді аға, дін мен дәстүрлі өнерді, жыраулық өнерді байланыстырып, осылай шәкірт тәрбиелеп отырған жансыз ғой. Енді өзіңіздей тағы да әріптестеріңіз жыраулар бар ма біздің елімізде, өңірімізде, дәл осылай жыраулық өнер арқылы дінді насихаттап жүрген? Енді мен білмейтіндері барса, мен білетіндерді, мен жыр мен дінді ұстап жүрген адамды біздің Ақтөбеде
көрмедім. Бірақ та жыраулық дәстүр мынау Маңғыстау өңірінде жақсы дамыған. Бар, бар. Маңғыстау өңірінде, Қызылорда өңірінде. Қарағандыда, орталық Қазақстанда. Иә, сосын Бесқала, Бесқаладан осы Ақтөбеден көшкен адамдар, Бесқала деген мысалы Қаралпастан. Қаралпастан десе, бұл Қаралпастан бір шетел емес, бұл бұрын Қазақстанның жері болған 36 жылға шейін. Сол кезде біздің қазақ сол Қазақстанның өзінің территориясына мына орыстардың ықпалынан сояққа қарай шегінген. Бәрі бірақ осы өңірде жаңа Наурызбек атамыз мына біздің Шалқардың Айшуақ Шошқагөл деген жері бар. Байғанин мен екеуі шегаралас жері. Сол жерден әкесі Нұржабай сорадан көшкен. Сояққа барып туылған. Сояқтың жырларын үйреніп жүрген жоқ. Осы елден кеткен жыраулар ғой. Сояқта үйреніп, бірақ қазақтың сазын, әуенін өлтірмей ұстап қалған Қазақстан бойынша сол Бесқаланың басында. Сазды, біздің Ақтөбенің саздары. Содан жаймен-жаймен келіп жатыр. Оны Өсербай ұстазының өзі айтты. Қаралпастандағы жыраулық мектеп ол Ақтөбенікі деп толыққанды айта аламын деп сөйледі. Өйткені Шөмекей Мұратбай, Төртқара Теңізбай, Ақкете Қайырла бәрі осы өңірден кеткен. Құдайберген кердері мына темірде дүниеге келген Қарағамыс базарында. Қарағамыс деген базар болған екен. Сол темірде бір деректерде мына қалмақ қырған дегенде осы темірдің, шұбардың, темір ауданының сол жерінен кеткен 20 жасында. Сол сияқты үлкен жыраулар біздің өңірден өткен ғой саяққа. Сондықтан да бізде дәріптелмей қалуы мына орыстың ықпалынан бірінші не кімді өлтірді? Бірінші молдадан да бұрын жырауды өлтірді. Өйткені жырауды қырды. Жыраудың аузында едігенің дастаны бар. Жыраудың аузында Қобыландының дастаны бар, Алпамыстың дастаны бар. Сол дастандарды біліп отырып, қазақ өзін еш уақытта жоғалтпайды. Бірінші жырауды қырса, өлтірсе, жойса, қазақ тарихынан айырылады. Сол үшін олар ана шетке қарай кеткендіктен осы өңірде жырау жоқ, жырау болмаған деп бізді көп адамдардың бір өзінің жаңағы күстәне дейтіні сондықтан. Мен соларға мысалы өзім арыма келеді. Мен 1998 жылы Әміре Қашаубаевтың конкурсына бардым. Қарағандыға. Сол кезде өздерінің жырларын, ақындарын, батырларын, билерін, ана өздерінің әуендерін салып айтып отқан кезде мен таң қалдым. Неге маған мындай жазбасқа? Мен сол арыма келді. Бізде ондай жоқ. Неге жоқ? Соны ойланып, кітаптардан қарап, библиотекалерге барып, біздің батырлар қандай батырлар өткен, сол кіші жүздің ерлері деген кішкене толғау жаздым. Сол кіші жүздің ерлерін қазір енді Қазақстанның түкпір-түкпірінде сол маған шәкірт болып, сол кіші жүздің ерлерін айтып жүрген менің Бақтыбай сияқты, Жақсыбек сияқты іншіктерім бар. Сол мені ұстаз ұстады, менің жолыммен соларды айтады. Тілек Базаров деген Оралдың жігіті бар, Алматыда тұрады. Солар осы кіші жүздің ерлерін әр жерге барғанда айтып жүреді. Өйткенде кіші жүздің ерлерінің ішінде біздің батырлардың бүкіл шайқастары, батырлардың анау Бейбарыстан бастап айтып кеткен үлкен Әйтеке би, Мөңке би, Тілеу батыр бәрін Қабақта мына қанша батырлар өтті солардың бәрін тізіп-тізіп жазып айтып кеткен ақындарын, шайырларын. Сол сияқты сол мына Ақтөбе өңірінде жырау жоқ, жыршы жоқ дегенде мен намысыма тиеді. Соны мына бірден бір мына мектепті қолға алып жұмыс жасап жатқан. Біріншіден осы оңдасын сүйілінің Алла разы болсын. Осы ауылдың өңірдің жырауын, өңірдің сазын қайтару керек деп мені іздетіп, сосын біздің басшы Алтынай бар, Ләйлә ханым бар, солар бәрі шақыртып, сол жерге барып 21 жылдан бастап жұмыс жасап жатыр. Енді әкімжанды да сөзге тарта отырайық, шамалы. Әкімжан, алғаш домбыраны қолыңа қай уақытта ұстадың? Неше жасыңда? Ең бірінші домбыраны 2017 жылы, 2017-2018 оқу жылында 9 жасымда ұстадым. Ең бірінші сол Қазанғап балалар өнер мектебіне бардым. Дәстүрлі ән класына Алматыға Венера деген апайға. Қызығушылық қайдан пайда болды? Әлде отбасыңда өнерге жақын жандар бар ма? Отбасында енді әкем домбыра тартады сол. Әкеңнің нұсқауымен дәстүрлі өнерге келдің, иә? Болашақта өзіңнің өміріңді дәл осы жыраулық дәстүрмен байланыстырасың ба? Сенде Әділбек ағаң сияқты, ұстазың сияқты шәкірт тәрбиелегің келе ме? Иә. Олай болса әкімжаннан тағы бір қонақ көре сұрайық, иә? Әкімжан, сіз сәл қысылып отырған сияқтысыз. Әлде расымен жаңа Әділбек ағамыз айтқандай, сөзге жоқ, жырға жырмен бізді қуантып келіп отырған шығар. Жырды беріп жіберем, соны жаттап келдік болды. Ағай, мынау былай, мынау былай деп ол көлденең сұрақ қоймайды. Мынау қиын, я болмаса мына мақам шығара алмай жатырмын. Соны әкесі қадағалайды, сосын өзі еңбектенеді. Соны беріп жіберген шығармамды
Мысалға менде 2-ші күн сабақ болады бұларда. Сосын 5-ші күн сабақ болады. Сол екі ортада 3 күннің ішінде бір шығарма алып кетсе, соны я толық жаттап келеді, я болмаса толықтай шығарып алып келеді. Ол бір әкесінің де өнерге жақын болғаны бір көмек шығар я саған. Қазір Әкімжан енді қобыландыдан бір 20 минут жүрлейді. Сарсолақ атамыздың намыстастан бір 10-15 минуттай соны толық жырлайды. Сосын терме толғаулары бар. Қазір енді жырлайтыны Хазірет Әлидің дінге келуі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламға уахи келіп, ол пайғамбарлық болып, мөрі белгілі болып, Алладан сондай пайғамбарсың деген міндетті мойнына міндеттелгеннен кейін ең бірінші дінді қабылдаған оның жары Хадиша анамыз. Хадиша анамыз екеуі намаз оқып отқан кезде 10 жасар Хазірет Әли көріп қалады екеуі. Көреді де көке не істеп жатсыздар дейді. Сосын пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам бұл Алланың діні дейді. Мен пайғамбармын. Алла Тағала мені пайғамбар қылып жіберді. Біз Құдайға құлшылық қылуымыз керек дейді. Сол кезде Хазірет Әли айтады, енді қаласаң сен де бұл дінді қабылда дейді. Хазірет Әли айтады, мен Әбу Тәліптен әкемнен сұрайын дейді. Сол кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтады, сен әзірге бұл дін жайлы ешкімге айтпа. Алла Тағала бізге рұқсат берген жоқ, уахи келген жоқ ондай. Қабылдасаң өзің қабылда, қабылдамасаң саған зорлық жоқ дейді. Сол кезде Хазірет Әли түнімен ойланады, түңбекшейді, ұйықтай алмайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламды өте жақсы көреді. Сосын пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламға ертеңгісін тұрып айтады, менің дүнияға келетін кезімде Алла Тағаладан Әбу Тәліп сұраған жоқ қой дейді. Мен дүние Аллаға берген дейді мен. Сондықтан да мен Алланың дініне Әбу Тәліптен сұрамай ақ дінге келем деп. Сол Әбу Тәліптің дінге келуін. Хазірет Әлидің дінге келуін жырлап берсін. Хадишаның иманға шәк келтірмей келгені, пайғамбарды қуанты, сенімге жігер бергені, неткен бақыт десеңші, соңынан біреу ергені, екінші ерген адамы, өзінің жақын бауыры, Әлидің дінге келуі, жасы онда болса да, салмақтысы ауыры, ислам дінінің негізгі, жас болса да тәуірі, енді артта қаладай, надандықтың дәуірі, кішкентай Әли бір күні намазын көріп тұрады, көкесінен бұл не деп болған соң Әли сұрады, Хадиша менен Мұхаммед Әліге көңіл бұрады, сонда елші Әліге бұл Алланың талабы, сен де кел інім иманға дегенде Әли қарады, лат пен узаға табынба, ой шайтаның болмай мазағы, талап қойған Алланың дініне сені шақырам, құл болып оғаны сыйынып айырылып қалмау хақыңнан, мен елшісі Құдайдың сүліттің соның атынан дегенде Әли ойланып мені салып көздерін, мұқият тыңдап елшінің айтылған есті сөздерін, бұрын сөнді мен мұндай сөзді естіп көрмедім, әкем Әбу Тәліптен сұрайына рұқсат бергенін дегенде елші Әлиге, тішәлма әзір ешкінге, иманға келсең өзің шеш, білмеу керек ешпенде, қабылдамасаң зорлық жоқ, біреуге қарап сескенбе, жарияда айтылар уақыты келіп жеткенде, ескерткен соң пайғамбар Әли оны түсінді, уәде беріп ешкінге, айтпайтыны шешілді, ұйықтай алмай дөңбекшеп, өткізді оймен сұлтынды, пайғамбардың дініне өтуге толық бекін дауа. Алланың келішісі, уа Алланың келішісі, ой қабылдап дінді тәртіппен, үйренейін өзіңнен, басынан бастап әріптен, мені жаратқан кезде рұқсатсыз әкелді Алла Әбу Тәліптен, мен рұқсатсыз келдім деп өзім шешіп ерек мені дегенде жап-жас бауырын пайғамбар соңына ереткені, 10 жастағы сол Әли әлемді дінге елеткені, ең жас мұсылман атанып өзіне беріктені, Хадиша мен Әли де көп нәрседен тыйылды, алғашқы
Müslüman bolu, osalarga buyurdu. Harisa olu zaytı, namazga buldu uydu. İslam'dan nere alıp, tig Allah'a sığındı. Zayt bin Ali işi, kalbağa namaz okuytini. Gelişge uyubi yikivi, ürünüp bilim tokuytini. Müşrikleri kuralmay, bularda erke şokuytini. Dinsizir haydanı sizinsini, yükü dünya bakatını. Ali'nin ata anası, kivli küdük uyalar, əsirisi anası. Oyun buzup hıyaldağım Muhammed'ki yerini deyip sülüp kattı buralap karaspandı kapıptı küyüğünü turalap ol ne deyip de sıranmayı salkın kabak tanıtıp türündü istü olağat sol bitti Ebu Talip'ti ışık tilşinin sırağına böyle bodan mencaydı kuzmin kurbu sınavına gelişmin Ali soğundan Ebu Talip yeredi namaz kalıp turganını sırtlarından kuredi Bolgan son namaz okulup, kaslarına keledi. Ne buldup Ebu sırası, gelişi şavap beredi. Janımdan jaksı kuretini, kökem sinsin aldıngı. Allah'nın atı men kelgen, aytayın sizge buldundu. Perşeler men gelişiler, jetkizgemizge bulundu. Atamız burunun ustağanı, Peygamber İbrahim sindi. Allah'dan kelgen amanat, dini mağanı jüktildi. Elimge meni jibelgen av, gelişi gip köke. En son ava Ay buldun da aytıp halıqay Buldun da aytıp halıqay Jetküzüm mündet Allah'ını Tuğulmağan tuğmağanı Birey ol tek bulğanı Tas müsünge tabunu Bəri jalğan kalğanı Sizi de köge şağıram Dip kasıma barğandı Ebu Talip sol gizde Meni inim kozgama Eskidinde kalamın Dedi de turdu kozgala Sen dininde kala ver Kelergi sağan bolmaymını Harsı kelgen adamnağın Men senderdi korğaymını Küdümün janım şıkkansa Bağırım seni kollaymını Әліге сосын бұрылып, сұрады қалайы олым деп, мен Алла мен елшіге иман еттім деп, күлім деп, пайғамбарға сенгесіні, ислам менің дінім деп, жаратқанға намазда ой алдына келді қолым деп, дұға жасап өзіне, бері көр Аллам өлім деп, Мұхаммед сағаны жанашыры, болыңдар енді бір үмет, сырттарыңнан тілекші, соны сендері бің деп, өз ойын солайын білдіріп, қуантатын сөз айтты, риза қылып көкесі, ізмен кері олғайтты, Ebu Talip üyine, əyiline kelgesini Aşulandı Fatima, mencaydı anıq bilgesini Paygambardın qasında, kündüstünü jürgesin Muhammed'ke yerim deyip, orınıp olın jürmesini Ebu Talip toqtatı, kökesinin qasında Men o ruhsat bergesini, janında bolsan nesayıp Ağası köngülü bölgesini Көзіндей болсаң кескінің әбдіңім әлі бастап еңі Әкемен қалған ескідіні нәпсімді бассам тастар ем Өйткені олай сенімді тура жолданы саспар ем Мінезі жұмсақ тәз әпәғай соңға елі шайы асқар ең айы Тамаша Хазірет Әлейдің дінге келуі өте керемет өйткені Хазірет Әлей Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Әбу Талип көкесіне айтады Көке осы мына жеңгеміз босанса анамыз мына баласын маған бересің дейді. Мен саған беремін, саған ереді деп Әбу Талип көкесі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осындай әңгіме болады. Сол кезде дүнияға Хазірет Әли дүнияға келген кезде Фатима анамыз жаңағы Әбу Талиптің әйелі емізейін десе бала ембейді. Емізейін десе ембейді. Мынаған не болған дейді. Сол кезде алады анасының емшегін тырнап алады. Сол кезде арыстан деп айтады. Мынау адам емес, арыстан ғой дейді. Енді Хазірет Әлидің Алланың арыстаны деген аты бар. Неде? Тарихта. Өйткені Хазірет Әли көп халықты дінге өзінің қылышының мықтылығымен алып келген. Өзінің қаһарлығымен, қайраттылығымен жауға жан жекпе-жекке шыққанда кез келген жауды бір тартқаннан сұлатқан. Алланың сондай арыстан деген атағы бар. Сосын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады Әбу Талипке, өзің баланы маған беремін дейсің де, бірақ Фатима анамыз емізетті, ол қалай болады дейді. Сосын ол ембей жатыр дейді. Сол кезде түсінеді де Әбу Талип көкесі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға Хазірет Әлиді береді. Сол кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам ең бірінші Хазірет Әліге өзінің тілін береді. Тілін емеді, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзінің бір несін айтады. Ілім алғыларың келсе Әлиден сұраңдар, Әлидің аузында дейді. Өйткені ол менің ең бірінші дүнияға келгенде менің тілімді емген дейді.
Hazret Ali jaylı негизи bir gün emес, bir neşe gün jırlasa da ешқандай көпті кетпейді. Өткені оның бізге тәлім тәрбиесі. Мен дініміз бен жырымызды екеуін ұстастық, біздің қазақ елі ешқандай басқа ағымдарға да ермейді. Сауатсыз да болып қалмайды. Енді адамзаттың асыл тәжін енді әркім оқып атыр енді. Ол Алла разы болсын шығарып атыр, аудиосын да шығарып атыр. Бірақ жырды біздің қазақ жақсы көреді ғой. Ал жырға салсақ осылай толық кітапты. Ал кетіп баратсаң Алматыға машинамен дискімді қосып қой да пайғамбардың өмірін тыңдап кете бер. Сол мақсатта жырланып отыр, жасалып отыр. Енді қазір қағазға түсіріп жатырсыз ғой осы адамзаттың асыл тәжі кітабын. Кейін осылай дисктерге, болмаса аудио түрінде шығару ойда бар ма? Енді бұны біріншіден мына жыр жазылған жырды кітап қылып шығарамыз, Алла бұйыртса енді. Алла тағала. А екіншіден мына осындай шәкірттеріміз бен өзіміз бар. Тағы да басқа қалада жыраулар бар. Солармен бөлісіп осы бастан аяқ жырлап пайғамбардың өмірін толық жырлап бітіруіміз керек. Дискіге, флешкеге жазып. Тамаша. Енді біздің уақытымызда жобалап қалған екен. Бағдарлама соңында әдеттегідей біз көрермендерімізбен ойын ойнайтынбыз. Сіздермен кішігірім викторина болса, иә, викториналық сұрақтар болсын. Енді қазір өзіңіз былайша айтқанда дінді осы жырға екеуін байланыстырып жүрсіз ғой, сондықтан сізге қиын болмайды деп ойлаймыз. Бір ағамыз айтып еді, мен ойнай алмаймын, ойнасам шындап кете беремін. Он шақты ғана сұрағымыз бар. Әкімжан, сен де қосылып отыр, енді білетін шығарсың жырлап жүргендіктен, иә? Ой, болса, Мира, бастайын. Бастайын. Пайғамбарымыз, саллаллаху алейхи уассаламның туған жері. Мекке ғой. Пайғамбарымыздың исламға дейінгі халық арасында танылған сипаты қандай? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дінге дейін де кім деп атады оны? Ол саудагер болды ғой, білесіз ғой. Саудагер болды, иә. Әділ саудагер болды. Әділ саудагер болды. Қалай атады сол кезде? Ол Әкімжан білмейсің бе? Әділ саудагер болғандықтан да соның Хадиша анам сонысына әділдігіне, адалдығына қызығады ол. Әмин деп атады. Әмин атады. Жақсы, келесі сұрақ. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Меккелік кезеңі қанша жыл? Меккелік кезеңі пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Мәдинаға көшкенде адамзаттың асыл тәжінде дәл осы ақпарат жазылған негізі аға. Жоқ, жазылмай, жазылмаған. Сізді тығырыққа тіреп отырған сияқтымыз, иә, қазір. Әкімжан білмейсің бе? Әкімжан ол жайлы көп білмейді. Әкімжан деген осы мен берген жырларды ғана жаттайды. 13 жыл, иә? 13 жыл болған. Меккеде пайғамбарлық өмірі ма? Иә, иә. А, иә. Мен ана туылғаннан бастап деп отыр. Алланың соңғы елшісіне қанша жасында пайғамбарлық берілді? 40 жасында берілді. Тамаша. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға алғашқы уахи қай жерде берілді? Хира үңгірінде берілді. Тамаша. Ислам тарихында салынған алғашқы мешіт қалай аталады? Құба мешіт. Тамаша. Өте дұрыс. Құранда неше сүре бар? 114 сүре. Енді ең оңайы шығар ол, иә? Ең алғашқы түскен сүре. Ең алғашқы түскен сүре. Оқы Раббыңның атымен оқы деп басталады. Әлақ сүресінің алғашқы 5 аяты түскен екен. Аузымызға түсіп жатыр осы. Исламның алғашқы азаншысы. Билал. Тамаша. Пайғамбарымыздың ұлы жаратушыға көтерілуі. Мираж. Және соңғы сұрақ, Құранда неше пайғамбардың есімі аталады? Негізі 25 пайғамбар аталады. Негізі 124 мың деп айтады ғой. Иә, иә. Кейбір деректерде солай кездеседі, иә. Рахмет айтамыз аға, өте. Рахмет көп-көп. Тамаша. Енді берілген сұрақтардың бір екеуі болмаса қалғанның барлығына деліктей дұрыс жауап болды. Бүгінгі біздің бағдарлама біздің көрермендерімізге өте пайдалы болды деп, ақпаратқа толы болды деп ойлаймыз. Біздің уақытымыз да өз мәресіне жетті. Құрметті Әділбек аға, Әкімжан, сіздердің арнайлап уақыттарыңызды бөліп біздің студиямызға келіп сұхбат бергендеріңізге, осындай керемет жырмен біздің көрермендерімізбен бізбен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздерге тек шығармашылық табыс тілейміз. Өзіңізден озатын шәкірттеріңіз көп болсын дейміз.
Рахмет айтамын сіздерге. Иә, қымбатты көрермен, Абай атамыздың өзі айтқандай, ақылды адамға иман парыз дейді. Әрдайым иманымызды қуаттап жүрейік. Рамазаннан келесі Рамазанға басымыз аман, бауырымыз бүтін жетсін дейміз. Қымбатты көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше, демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.